Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда. Облыста 5-10-20 пилоттық жобасын түсіндіру жұмыстары басталды. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшылары мен қала тұрғындары атаулы жобаға қызығып отыр. Бастапқы жарнасы 10%, жылдық пайызы 5%, 20 жылға дейінгі тұрғын үй жағдайларын жақсарту қарастырылған. Кассаларда теміржол билеттері сатылымға шықты. Бірінші маусымнан бастап, ел іші қатынастары пойыздары жүре бастайды. Здание вокзала. Вокзал ғимаратына тек билеті бар жолаушылар кіргізіледі. Вокзалдың қауіпсіздік қызметі кіреберісте барлық адамның дене қызуын тексереді. Оқушылардың онлайн білім алуына ата-аналарда атсалысты. Отбасы күніне орай облыстық білім басқармасы көппалалы 25 отбасын марапаттады. Біз шексіз ата-аналарымызға бізбен бірге тәлім тәрбие беруге көмектескендері үшін құттықтауды жөн көрдік. 18 мамырдан бастап мешіттер ашылады. Азаматтарға жеке құлшылық жасап, Құран оқытып, неке қидыруға рұқсат. Бірақ бұл еліміздегі барлық мешіттің есігі ашылады деген сөз емес. Өйткені әр облыстағы карантин жағдайы әртүрлі дейді бас мүфти. Осыған орай облыстағы мешіттердің ашылуы сол өңірлердегі коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу жөніндегі жедел штабтың қаулысына сәйкес болмақ. Мешітке келушілер медициналық маска тігіп, қолғап киюі керек. Антисептик құралын жиі қолданып, жеке құлшылық жасау кезінде 1,5 метр арақашықтықты сақтап, мешітте 15 минуттан артық болмауы тиіс. Наурызбай ғажы биыл қадыр түнін мешітте қарсы алуға шектеу қойылғанын да айтты. Бас мүфти Наурызбай қажы Тағанұлы және Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының наиб мүфти Ершат. Осы ретте биыл қадыр түні мамыр айының 19-нан 20-сына қараған түнге сәйкес келіп отыр. Бұл түнді үйде қарсы алу қажеттігін баса айтқым келеді. Мешіттеріміз ашылғанмен тек қана күндізгі уақытта таңғы сағат 7-ден кешкі сағат 8-ге дейін Алла қаласа ашық болады. Жоғарыда атап өткенімдей, елімізде төтенше жағдай мерзімі аяқталғанымен жұқпалы індеттің қаупі толық сейілген жоқ. Бүгін бастап кассаларда теміржол билеттері сатылымға шықты. Демек, бірінші маусымнан бастап ел іші қатынастары пойыздары жүре бастайды. Осыған орай теміржол жолаушылары үшін санитарлық талап ережелер жарияланды. Жолаушылар міндетті түрде бетперде кию керек, ал жолсеріктер маскамен қоса медициналық қолғап киіп қызмет көрсетеді. Әдетте қайнаған қатынас пен тынымсыз тіршіліктің ордасы болып тұратын ел вокзалдары 2 айға жуық бос тұрды. Қазір вокзалдар жолаушыларды қабылдауға дайындалып жатыр. Себебі мамырдың 15-сінен бастап теміржол кассалары іске қосылды. 1-ші маусымнан елімізде 54 бағытта, 10-ші маусымнан тағы 10 бағытта пойыз қатынастары жанданады. Вход в здание вокзала. Вокзал ғимаратына тек билеті бар жолаушылар кіргізіледі. Вокзалдың қауіпсіздік қызметі кіреберісте барлық адамның дене қызуын тексереді. Пойыз бригадалары қызметкерлері жүру алдында дене температурасын өлшей отырып, медициналық тексеруден өтеді. Вокзалға шығарып салушы жолдастар да кіргізілмейді. Жолаушылар пойызға отырғанда және түскенде қашықтық сақтауы тиіс. Оларға вагондар арасында жүруге және бейберекет купеден шығуына тыйым салынады. Вагондар бастапқы бекеттерде дезинфекцияланып отырады. 1-ші маусымға дейін вагондардағы желдеткіш жүйелеріне тексеріс жүргізіледі. Желдеткіш жүйесі жоқ пойыздар жолға шығарылмайды. Пойыздарда дезинфекциялық режимді күшейту маңызды талаптардың бірі болады. Мұнымен қоса пойыз бригадалары қызметкерлер маскамен жүруі керек. Вагондар арасында жолаушылардың қозғалысына шектеу енгізіледі. Жолаушыларды орналастыру стандартты тәртіпте іске асырылады. Және олар өздерімен бірге қажетті тамағын алып жүре алады. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. 5-10-20 жаңа тұрғын үй бағдарламасының негізгі шарттары белгілі болды. Нұрлы жер бағдарламасы негізіндегі пилоттық жобаға қазірдің өзінде қызығушылар саны көп. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшылары мен қала тұрғындары атаулы жобаның тиімділігін білуге тырысуда. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен онлайн брифингте сала мамандары толық айтты.
5-10-20-ға қызығушылық танытқандардың бірі Күлдария Қуатбекова, 16 жылдан бері тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшысы. Осы уақытқа дейін жинаған қаржысымен атаулы банк арқылы үй алған, енді баласына пәтер алуға ниетті. Сондықтан арнайы орталыққа келіп, жаңа тұрғын үй жобасы бойынша кеңес алды. Қазір мына 5-10-20 деген бағдарламаны естіп, содан кеңес алуға келген балама соны түсіндіріп жеткізейін деп, өзінің депозит счеты бар, сон жинаватыр, сол осы бағдарламаның ыңғайлы болса, сонменен арғарай үй алғанға. Жақында үйленем дейді, сол семья болса, баспана болса деген мәселе ғой. Бұл мемлекеттік бағдарлама баспанаға мұқтаж жандар үшін үлкен мүмкіндік болмақ. Ол үшін міндетті түрде жергілікті атқарушы органда үй кезегінде тұруыңыз қажет. Яғни жеке пәтері барлар қатыса алмайды. Сондай-ақ тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде депозиті сәйкесінше пәтер құнының 10% көлемінде жинағы болуы шарт. 5-10-20 бағдарламасы аясында бағдарламаны іске асыру бойынша іс-шараларды жүзеге асыра бастады. Осы бағдарламада қарастырылатын бастапқы жарнасы 10%, жылдық пайызды 5%, 20 жылға дейінгі тұрғын үй жағдайларын жақсарту қарастырылған. Осы бағдарлама қатысам деген азаматтарға бүгіннен бастап тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен шот ашып және оны толықтыруы алуға мүмкіншілік бар азаматтарда. Пилоттық жоба аясында салынатын үйлердің құны мен бір шаршы метрінің бағасы белгіленді. Елдің әр аймағында пәтерді бағалау көрсеткіші түрліше. Мәселен, бас қала Нұр-Сұлтанда бір шаршы метр 220 мың теңге болса, Алматыда 240 мың шамасында. Ал Алматы облысы орталығында шаршы метрі 160 мың теңгеге бағаланады. Пәтер құны 12 миллион теңгеден аспайды. Қазір үй алам деген азаматтардың сұрап білгісі келетіні көп. Сондықтан атаулы банк кеңесшілерінің жұмысы қызу. Екі-үш күн болса да 5-10-20 деген бағдарламаның шыққанына өте тұрғындарға тез таратылып, біздің Жилстрой банкінің Инстаграм парақшалары арқылы, Фейсбуктар арқылы өте көп таралғандықтан сұранушылар да өте көп болып жатыр. Құлақтанған адамдар көп, райондардан өте көп жете алмай жатқандықтан, мына постблоктардан өте алмай жатса да телефонға бірде-бір тыным жоқ деп айтса болады. Барлықтарының тек қана білгілері келгенде осы бағдарламамен қалай үй алуға болады, ол үшін қанша уақыт жинақтау керек. Алматы облысында тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің 10 кеңес беру орталығы бар. Үшеуі облыс орталығында, қалғаны аудандарда. 90-нан аса кеңесші әр тұрғынның сауалына толыққанды жауап береді. Тіпті қазір бұл мекемеде 20 сәуірден бері видео банкинг қызметі де бар. Яғни тұрғындар кеңсеге бармай-ақ үйде отырып онлайн депозит аша алады. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Талдықорғандағы халыққа қызмет көрсету орталығының жұмысы жаңа форматта жүргізіледі. Енді тұрғындардың өз-өзіне қызмет көрсетуіне баса назар аударылады. Ал мемлекеттік қызметтерді онлайн алуға мүмкіндігі жоқтар үшін арнайы цифрлық бұрыштар жұмыс істейді. Толықтырып тілші бейне материалынан өлейік. Жалпы халыққа қызмет көрсету орталығында 700-ден аса мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі. Қазір оның тек 97-сі ғана мекемеге келіп, құжаттарды қағаз жүзінде рәсімдеуді қажет етеді. Қалған қызметтердің барлығын онлайн алуға болады. Ал мемлекеттік қызметтерді үйде отырып алуға мүмкіндігі жоқ азаматтар арнайы құрылған цифрлық қызмет орталықтарының көмегіне жүгінеді. Бұндай арнайы бұрыштар қаладағы 7 мекеменің жанынан ашылды. Толығырақ айта кететін болсақ, жаңағы ол еркін ауылдық округінде, Өтеней ауылдық округінде, жұмыспен қамту бөлімінде, біздің орталыққа жақын мына Open Талдықорғанда және жастар қызға қызмет көрсету орталығында осы өзіне-өзі қызмет көрсету бұрыштары ашылған. Халыққа электронды қызмет көрсету жүктемесі жастар тәжірибесімен жұмысқа орналасқан 10 азаматқа табысталды. Олар арнайы 2 апта курстан өтті. Осы карантинге байланысты халыққа қызмет көрсету орталығымен обучение жасадық. Қазір де осы сияқты үлкен кісілерге ключ ашып, ЭЦП, ЕГОФ сайты арқылы неше түрлі қызметтер көрсетіп жатырмыз. Жаңа өзгеріске сәйкес енді азаматтар халыққа қызмет көрсету орталығына келу үшін 14-14 нөмірі бойынша немесе ЕГОФ порталы арқылы кезекке тұруы шарт. Алдын ала тіркелмеген адамдарға қызмет көрсетілмейді. Меруерт Қыдырбайқызы, Әсет Бекбатыр, Жетісу телеарнасы.
Алматы облысының 60 мемлекеттік қызметкері тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Себебі олар сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жоюға бағытталған алдын алу шараларына ұқыпсыздықпен қараған дейді мамандар. Енді мұндай фактілердің алдын алу үшін жауаптылар инновациялық әдістерді енгізбек. Артынша сапалы жұмыс атқармаған қызметкерлер анықталса, бірден жауапқа тартылады. Бұл туралы облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері Zoom конференциясы арқылы өткен жиында мәлімдеді. Айта кетейік, сала мамандары 90 сайын аймақтың мемлекеттік органдары мен ұйымдардың ішкі талдауларын жүргізу тиімділігіне мониторинг жасап тұрады. Бұл өз кезегінде жемқорлықтың алдын алуға арналған бағыттың бірі. Бұл жерде шараның бәрі төменгі деңгейдегі мамандарға ғана шара қолданған. Біз енді ұсыныс беріп отырмыз, бұл жерде осындай қателіктер жұмыста жүргізбеген болатын болса, бірінші басшының жауапкершілігін қарау қажет. Алдағы уақытта жобалық кеңсенің ұсынысы бойынша бұндай іс-шаралардың бәрі онлайн форматта әлеуметтік желіге тікелей трансляция жасау керек болады. Және де қортын есеп берген кезде сол іс-шаралардың сілтемесі қоса берілу керек. Егер сілтемесі берілмесе, ол іс-шаралар өтпеді деп есепке алынатын болады. Бұл дегеніміз біріншіден жемқорлықтың алдын алуға қатысты жүргізіп жатқан жұмыстарды халықты куәй ету, халық арасында кеңінен насихаттау және де соны ұйымдастырып отырған мамандардың, мекемелердің жауапкершілігін арттыру болып табылады. Қауіптің алдын алған абзал. Панфилов ауданында тілсіз жаумен қауіпті індеттен сақтану шаралары күшейтілген режимде. Төтенше жағдайлар бөлімінің мамандары елді мекендерді аралап, халықты ақпараттандырып жүр. Сақтансаң сақтайды. Сала мамандары дауыс ұлғайтқыш арқылы өрт қауіпсіздігі мен коронавирус инфекциясының алдын алу ережелерін хабарлауда. Мұндай шара адам көп жиналатын жерде күнделікті ұйымдастырылады. Қызметкерлер әр ауылдағы мешіт, орталық базар, автобекеттегі дауыс ұлғайтқышты қолданып, тұрғындарды құлақтандырып жатыр. Ауларлау барысы тоқтатылуына байланысты өрт қауіпсіздігі тақырыптарында дәрістер адамдар көп шоғырланатын базарларда автокөлік дауыс ұлғайтқыш құралы арқылы жүргізіледі. Тұрғындардан сұрайтынымыз үйдегі өрт қауіпсіздік ережесін қатаң сақтауын және баланың сіріңкемен ойнатпайтындығын және қазіргі таңда күн жылуына байланысты қураған шөпті жақпауын сұраймыз. Аудан аумағында 60556 гектар орман қоры бар. Орманды өрттен қорғау мақсатында бөлімдегілер Жаркент орман шаруашылығы мемлекеттік мекемесі полиция бөлімі қызметкерлерімен рейд өткізді. Онда орман пайдаланушылар мен демалушыларға жасыл алқап ішіндегі қауіпсіздік ережелері түсіндірілді. Сонымен қатар көк алқапты қызыл жалыннан сақтау үшін арнайы минералдандырылған жолақтар тексерілді. Жаркент орман шаруашылығы қызметкерлерімен 180 шақырым жерді айдау жұмыстар жүргізілді. Бұл жұмыстар орман шаруашылығын, орман қорының өрттен сақтау үшін тұрады, жыл сайын жасалып тұрады. Биылғы жылы сонымен қатар Жаркент орман шаруашылығы 18 шақырым қосымша жер айдау жұмыстарын жүргізді. Бұл жұмыстарды жүргізу тек қана Жаркент орман шаруашылығына ғана қажетті жұмыстар емес, сонымен қатар темір жол, автожол, шаруа қожалықтар жүргізу қажет. Жалпы Панфилов өңірінде жыл басынан 24 өрт оқиғасы тіркеліп, 20 миллион теңгеге жуық материалдық шығын келген. Сол себепті де саладағылар тілсіз жаудың алдын алу бойынша әлеуметтік желілерде 21 сабақ өткізіп, 570 адамды қамтыған. Алмат Хамид, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Ер есімі ел есінде. Бүгін социалистік еңбегері кезінде ел жұрты дала академик атап кеткен заңғар тұлға Нүсіпбек Әшімбаевтың туғанына 110 жыл. Ол бедел абырой даңқ биігіне адал еңбек маңдай тер арқасында жеткен ғимаратты ғұмыр иесі. Өмір жолы өскелең ұрпақ үшін өнеге көзі. Жетісу үлкен қасиетті жер. Мен бұл Жетісу жерін сонда жақсы көремін. Жетісудың халқына
Еңбек ер атандырат, халықтық нақыл. Айқын айғақтаған айрықша тұлғаның бірі еңбегері Нүсіпбек Әшімбаев. Ғасыр жасап үш түрлі дәуірдің куәсі болған аңыз адам, нағыз адам. Мына кадрлер 2010 жылы түсірілген. Тауда туған тау тұлғаның жүзге келген шағы еді. Өскелең ұрпаққа аманаты аманат хабарына жазылып алынғантын. 34 жыл болғанда жаңағы Калашниковский қаулы шықты. Қоймен сиырды бір күнде таразыға апарып бұрды да өткізіп алды. Ел енді қайда барады? Не айдаған егін жоқ, не саған пәселкі жоқ. Сонда біздің көшпелісіме деген бір ауыл 500 үй бір күнде көшіп кетті. Нүсіпбек Әшімбаев Нарынқолдың тумасы, 1910 жылы туыпты. Ерте жетім қалады. Ақпатшаның ойраны албан көтерілсе, асыра сілтеу болмасын, аша тұяқ қалмасын атанған заман қиыншылықтарын көріп өскен. 1930 жылдарда елді отырықшылық, диханшылық үрдісіне көшіріскен көшелі жастардың бірі болыпты. Ауыл советіне секретарь, заставқа ком отряд болады. Үркіншілік кез. Жазықсыз жала жабылып, үш әріп, үш жылға қарлаққа қаматады. Қайыра келіп, қайтадан шаруашылық істеріне араласады. Енді еш жия бастағанда екінші дүниежүзілік соғыс басталады. Мен соғысқа қатысып, Қытайға туысқанға барларды, халық жауының туысқаны болғандарды, сол сотталғандарды жинап, соның бәрін Қарағандыға аттырып кетеді ғой. 500-дей адам. Тағдыр тауқыметін тартты. Бірақ сын бапты, қайта қара дүрсін еңбек шыңдапты. 1944 жылдан Нарынқол өңірінде мал шаруашылығын дамытуға тер төгеді. 1953 жылдан 32 жыл үзіліссіз сарыбастау ұжымшарын басқарады. Еш дипломсыз, оқымаған, арабша аз кем сауаты бар ғана азамат шағын ауылды адам нанғысыз гүлдендіріп жібереді. 3-10 жылдықта атқарған ісі ұшан теңіз. Сарыбастауға ауызсу, электр желісін тартқызады, теле мұнара орнатады. Екі мектеп, 140 орындық балабақша, мәдениет үйі, стадион, 35 төсектік аурухана, тұрмыстық комбинат, тұрғын үйлер салдыртады. Шакрамбал каналын іске қосады. Кірпіш зауытын, құс инкубаторын, әктәс өндірісін, мал бордақы кешенін және жолға қояды. Ерекшелігі, ешбіріне үкіметтен қаржы сұратпапты. Колхоз табысын ұқсатқан. Осылайша Әшімбаев кезеңінде үлкен мектепке сарыбастау кадрлер ұстаханасына айналады. Мен ауылында болдым. Өте керемет, өте керемет. Сондықтан тәнті болдым. Менің әрдайым ойымнан шықпайды. Ол кісі мен енді былай тікелей араласып, жаңағы қызметтес болып өтпейді көргем жоқ. Бірақ ақсақал ретінде үйінде отырғанда жастарға айтып жатқан ақылдарын тыңдап ана мынау көрген уақытта өте көргені мол, тағылымы кең, сондай бір ұлағатты азамат екенде көзім жетті. Еңбегі жанып үш мәрте Ленин, Октябрь революциясы құрмет белгісі ордендерімен, көптеген медальдармен марапатталады. Бірақ социалистік еңбегері атағына үш әріп таңған айыбы кедергі бола беріпті. Еңбегін ерекше бағалаған Дінмұхамбет Қонаев Мәскеуге өзі барып ақтап қайтады. Бұл ордың бәрін бекей бере білмейді ғой енді. Бәрі еңбек, бәрі сол өзінің істеген еңбегін мен ешкімге жағымпазданып, жалпаңдап ештеме беріп анау-мынау көрген адам емеспін. Өздері сыртымнан сол көреді еңбекке қарап. Еңбек бәрін жеңбек. Нүсіпбек Әшімбаев артында ізгі із, жарқын із қалдырған тұлға. Тау тұлғаның еңбек сүйгіштігі, елге жерге деген адалдығы, өскелең буынға өнеге, ұрпағына мақтан. Еңбегі аңыз, ақылшы дана, еліне сенген болған шын пана. Есімің ешбір ұмытылмайды ата, ұрпағы мәңгі ұлықтайды ата. Гүлжанат Мақұлжанова, Серік Базылхан, Жетісу телеарнасы. Оқушылардың онлайн білім алуына ұстаздар ғана емес, ата-аналар да зор үлес қосты. Отбасы күніне орай облыстық білім басқармасы өңірдегі 25 көпбалалы отбасы марапаттады. Толықтырып тілшіміз Әмина Құдайберген тарқатсын. Талдықорғандық Ақмарал Дөңбаева 8 баланың анасы, бесеуі мектепте оқиды. Барлығы өз сыныбының алды. Күн сайын олардың қашықтықтан білім алуы ата-ананың жіті назарында. Әрбір мен жеке-жеке жұмыс істеп, ұстаздардың дәрістерін түсініп қабылдауына баса мән береді. Ол онлайн білім алудың өз қызығы мен шыжығы болғанын айтады. Сабақ жағына келетін болсақ, ешқандай қиындық болған жоқ. Себебі өзімізде біз енді бұрыннан компьютер қолданамыз. Мұғалімдердің қолдауымен өттік күнделік кезетімізді, зомымызды үйрендік. Балаларым менің өзі жақсы оқиды. Мектепте белсенді қатысамыз. Грамоталарымыз бізде
өте көп. Балларым лагерға барса да, еш уақытта грамотасыз үйге келмейді. Пандемияға байланысты қашықтықтан оқыту жүйесін ата-аналар қорқынышпен қабылдаған рас. Әсіресе салмақ көп балалы жанұяларға түсті. Бірнеше оқушысы бар отбасыларға онлайн білім алу оңайға соқпағаны анық. Ақмаралдың ұстаздар қауымына қолдау білдіріп, оқытудағы бірлескен жұмысы елеусіз қалмады. Облыстық білім басқармасы басшысы Мәйгүл Омарова батыр ананы мерейлі мерекемен құттықтап алғысын жеткізді. Үлгілі отбасыға ең құнды сыйлық Жетісу жайлы жазылған кітаптарды табыс етті. Тоздай, сіздерге бас еп алғыс айтамын. Ивановтар отбасы да бұл күні арнайы алғыс хатқа ие болды. Төтенше жағдай езінде 10 балалы отбасы мемлекеттен компьютерлік құрылғылармен жабдықталған. Отанасы арнайы елген топқа алғысын қайта-қайта жаудыруымен болды. Балаларының білім алуына қолғабыс еткеніне ризашылығы шексіз. Ивановтар сияқты карантин кезінде 10 мыңнан астам оқушыға уақытша пайдалануға компьютер таратылған. Бұдан бөлек отбасы күні қуаныш тұғырынан жетісулық 23 әулет көрінді. Карантин Деген байланысты оларды Майгүл Омарова бейне байланыс арқылы марапаттады. Қиын кезеңде шәкірттердің білімдері мен сусындатуда ұстаздарға қолдау білдіргендері үшін өз алғысын жеткізді. Қашықтықтан оқыту барысында бұл балалар үйде оқығандықтан ата-ананың ұстаз болуына бірге тура келді. Себебі ұстазбен бірге байланысқа тек қана оқушы емес, қасында отырған атасының, ата-ананың да қолдауы үлкен әсер етті. Ұжымға ата-аналардың қолдауы ол үлкен қажеттілікті еткен болатын. Сондықтан біз шексіз ата-аналарымызға бізбен бірге тәлім тәрбие беруге көмектескендері үшін құттықтауды жөн көрдік. Айта кетейік, қазіргі таңда облыс бойынша 411 мыңнан астам оқушы қашықтықтан білім алып жатыр. Олардың сабағы жылдағыдай 25 мамырда аяқталмақ. Амина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгін халықаралық отбасы күні. Елдің дамуы мен келешегінің өлшемінде осы бір шағын ұшақтың алар орны айрықша. Соңғы 10 жылда елімізде 1,5 миллионнан аса жоп шаңырақ көтеріпті. Бірі Шынтаевтар әулеті. 10 жылдықта еңсерген шаңырақта бүгін ерекше қуаныш. Отанасы Әйгерім бауыр ауыстырған күрделі отадан соң алғаш рет перзент сүйіп отыр. Әке көңілі алып ұшып тұр. Ең бақытты шақ. Өмірінің жаны мен мәні осы қос қуанышы. Әріптесіміз жары мен ұлының жолын тосып, құшағына алғанша асық. Жанын шүберекке түйіп, дәл осы күнді көп күтті, көп тіледі. Мен бұл күнді өте көп күттім. Көңілім өте көтеріңкі, қуаныштымын. Енді ұлым қолыма қашан келеді деп міне асыға күтіп отырмын. Армандарым да орындалды. Отбасы күні мерекесіне ұстаз келгенінде де бір жағынан шаттыққа бөленіп тұр. Елімізде 20-ға жуық ана бауыр ауыстырып күрделі ота жасатыпты. Медицина қанша дамыған десек те, бұл қадам тәжірибеде қауіпті әрі сирек жағдай. Әйгерімде сол қауіпті бастан кешті. 2017 жылы дәрігерлер оған бауыр циррозы деген диагноз қояды. Сол кездегі өмірін сақтап қалудың жалғыз жолы ағзасын ауыстыру. Бұл ауру мен үшін көптеген армандарымның маған балта шапты десем де болады. Бала сүйу тағы да бір тал бала мен ғана қалам ба деген ой еш уақытта мені жаңағы санамнан кеткен емес. Бірақ Алланың құдіретімен Алла Тағала жаңағыдай былтырғы жылы аяғым ауыр екенін білдім. Өте қуандық. Отадан кейінгі өмір Әйгерімді мүлде өзгертті. Жақсы жағына әрине талайғы тілеуі орындалып, ана атанды. Қуанышпен қауіп үстінде жүріп, екінші перзентін өмірге әкелді. Дәрігерлер шектеуіне қарамастан жолдасы екеуі сан қиындықты бірлесе жеңді. Осы батылдық үшін мен Әйгерім алдында басым дейім. Шынымен де тұңғыштарына серік, ерал деп, ерасылға ерал деп серік. Сергім дүниеге алып келді, інісін ертең арқа сүйер. Арғырайда мен ойлаймын, осы батылдығыммен арғырайда әлде үбірлі шүбірлі болып, көп балалы отбасылық қатарынан қосылады деген сенімдемін мен Әйгерімнің.
Куаныш бөлісін көбі еді. Бүгін толығып жатқан жанұяға бізде шаттық еселене берсін демек біз. Камшат Мухаметжан, Абзал Нүсіп, Жетсу арнасы, Талдықорған. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.